Хей, бәріңіз сәлем достар, сіздермен бірге Майор Қош келсет. Мен бүгін достар жаңа Майнкрафттағы выживание жалғастыратын балам. Бұл достар 5-ші бөлім. Егер достар видео күткен болсаңыздар, сразу лайктарыңызды басып каналға тіркеліп отырыңыздар. Ал достар, мен видеомды бастайын. Короче, достар, мен дейтін бүгінгі бөлімде негізі атқа бару, яғни атқа бару керек болатын. Енді достар, мен дейтін мінекей атқа келіп тұрмын. Короче, достар, мен дейтін жаңа осының алдында видео түсірген болатын, портал атқа бардым дейтін видеоны достар. Ол видео достар, видео жазбай өшіп қалыпты достар. Сол себептен мен дейтін видеоны қайтадан екінші рет түсіріп жатырмын. Достар, мен дейтін уже мінекей қараңыздар. Уже мен дейтін портал атқа барып осындай заттар таптым достар, қараңыздар. Осындай золотой самородоктар таптым. Еще достар қараңыздар, незерит таптым достар, незерит. Бір ғана незерит таптым, енді өзіні қазып келе жаттым да таптым достар, бұны жалғыз бір ғана незерит. Және достар осындай кварцтар таптым достар. Енді бүгінгі бөлімде достар мен дейтін, қараңыздар, мен дейтін мынандай золотой ботинка жасадым еще. Енді мен бүгін достар тағы да осы портал аттың ішін, портал аттың ішіне толықтай баратын бала, кіріп толықтай ішін тексеретін боламын достар, осы портал аттың ішін. Яғни портал аттың ішіне толықтай жүретін боламын осы видео бойы. Короче, достар, мен дейтін осының алдында видео түсірдім, бірақ ол видео өшіп қалыпты, сондықтан достар мен дейтін видеоны қайта екінші рет түсіріп жатырмын. Сол видео түсіріп жатқан кезде осындай заттар тапқан болатынмын, бірақ ол өкінішке орай сіздер ол видеоны көре алмайсыздар достар, енді ол видео өшіп қалыпты достар. Ол видео білмеймін, видео жазып жатты да өздігінен тоқтап қалды, сосын өшіп қалды видеоны. Сөйтіп достар мен дейтін видеоны түсіре алмай қалдым. Енді достар мен дейтін бүгін енді осы қайтадан екінші рет түсіріп жатқандықтан достар мен осы портал аттың ішіне кіріп тұрмын мінекей. Және достар осы портал аттың ішін до конца жүрет, яғни до конца жүретін боламын портал аттың ішінде. Тек енді маған дейтін аны өлтіріп тастау керек, мына слизенді. Так, магма слизи ма, короче сондай. Так, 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 аналарды өлтіріп тастау керек бізге, әйтпесе бұлар дейтін бізге қазір кедергі келтіріп достар, бұлар дейтін қазір бізді өлтіріп тастайды достар. Ой, бір жақсысы менде тамақ бар, сиырдың дайын тұрған пісірілген жеті еті бар. Так, ойбай, ё-моё. Оны дейтін бұл тамақ етті достар, мен дейтін алдын ала дайындап қойдым. А, ё-моё, кетіңдер. Қазір бұлар мені өлтіріп тастамаса болар еді, ё-моё. Ё-моё, достар, олар осылар дейтін бәле, ё-моё. Адамға қайта-қайта кедергі келтіріп та өлтіріп тастаймыз, өлтіріп тастадым, всё. Енді достар маған дейтін қазір басқа жағымен қазып шығып кету керек мына жақтан. Әйтпесе мыналар дейтін мені өлтіріп тастайды, мына слизен сияқты бір бәлелер. О, золотой самородоктар. Золотой самородоктар бізге керек. Блин, достар, сіздер дейтін осы алдыңғы видеоны көре алмай қалдыңыздар, достар. Осының алдында бір видео түсірдім, сіздер енді оны көре алмайсыздар енді, достар. Сондықтан тек сіздер осы видеоны ғана көре аласыздар. Өкінішке орай, достар, сіздер енді осы видеоны көре аласыздар. Алдыңғы видео, алдыңғы түсірген видеомды сіздер көре алмайсыздар, оны байқамай өшіріп алған жоқпын, достар. Байқамай вообще өшірген жоқпын, видео түсіріп жатты, сосын өшіп қалды өздігінен. Білмеймін қалай өшіп қалған әйтеуір. Видеоны пауза қойып едім, өшіп қалды, білмеймін әйтеуір. Қалай өшіп қалғанын білмеймін, достар, мен видеоны тоқтатқан жоқпын, ешқандай өшірген жоқпын. Білмеймін, өздігінен тоқтап қалды, достар. Сосын өшіп қалды. Короче, енді достар, мен дейтін осы, портал аттың ішінде толықтай жүремін енді. Енді табатын заттар табамын енді, достар, қайтадан. Уже шамалы заттар таптым енді, аз ғана ол тапқан заттарым. Енді бүгінгі күні тағы да қайтадан табатын боламын. Осы 5-ші бөлім, достар, сіздер осындай видео күткен болсаңыздар, лайктарыңызды басып каналға тіркеліп отырыңыздар, достар. Лайктарыңызды баса беріңіздер, достар. Сіздер дейтін, сіздердің лайк басқандарыңыз маған мотивация, ал достар, ал тіркелгендеріңіз маған, осы YouTube каналының дамуына үлес қосасыздар. Сіздер маған егер тіркелсеңіздер, ал лайк бассаңыздар мотивация бересіздер, яғни бізге, маған. Так, короче, мен дейтін осы портал аттың ішінде толықтай жүремін, достар, осы бүгінгі бөлімде. Мен тағы да бір заттар тауып көретін боламын, достар. Уже мен дейтін табатын заттарды шамалы таптым енді. Бірақ оны көре алмайсыздар енді сіздер қалай тапқанымды. Так, ол видео өшіп қалды, достар, короче, өкінішке орай сол себептен, достар, мен ол видеоны қайта-қайта өшіп қалды деп айта бермей ақ қояйын. Сол себептен мен дейтін енді осы түсіріп жатқан видеомда, достар, дұрыстап түсіретін боламын енді, дұрыстап. Так, ё-моё, достар, маған дейтін яқтарды дұрыстап қарау керек енді. Қазір, достар, мен дейтін бүйтіп прямо бүйтіп қаза беретін болсам, астынан бірдеңе шықты, достар. Аст жағынан осындай бірдеңе шықты. Так, ой, менде қарным ашады, достар, сондықтан тамақ жеп алу керек маған. Ойбай, ойбай, слизендер келатыр. Кетіңдер бәрі. Ей, маған өліп қалмау керек, достар, ё-моё. Өліп қалмау керек, достар, маған дейтін. Өліп қалмау керек. Жоқ, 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 өліп қалмау керек, достар. Маған өліп қалмау керек, ё-моё. Главное, өліп қалмау керек, достар. Достар, маған дейтін, главное, өліп қалмау керек мына слизендерден. Бұл слизендер дейтін бәле, достар. Сол себептен бұлардан мен қорғануым керек. Әйтпесе бұлар мені өлтіріп тастайды. Так, мен дейтін тамақ жеп алдым, достар, мінекей шамалы жизнь көтеріліп жатыр. Так, енді, достар, мен дейтін бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп қазып кете берейін. Мүмкін қазір бірдеңе тауып жатамын. Бірдеңе табатын шығармын, может, бүйтіп прямой қаза беретін болсам. Так, мен дейтін уже бір шама заттар таптым. Так, енді осылай осылай қазып кете берейін, достар, мен дейтін. Так, осылай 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 қазып кете берейін. Так, сразу осылай қазып, қазып, қазып кете береміз. О, золотой самородоктар, осы золотой самородоктар маған дейтін керек болады. Бұлардан мен дейтін, достар, ал золотой слитоктар жасаймын, бұл самородоктардан слитоктар жасаймын. Қанша слиток шығатынын білмеймін, бірақ менде дейтін қанша стак бар самородоктың? 2-3 стак бар ғой, е-мое, достар. 3 стак золотой самородок нормально, достар, болады. Осылардан қанша слиток шығатынын білмеймін, бірақ. Так, осылай қазып кете береміз. Осылай қазып кете беретін болсам, достар, незерит кездесіп қалуы да мүмкін. Бірақ кездеспеуі де мүмкін. Ол дейтін өзінің кездесетін блогында кездеседі незерит дейтін. Ол ана мынау жерде кездеспейді. Мен тек бір ғана незерит таптым осы портал атта. Бірақ оны қалай тапқанымды сіздер енді өшіп қалған видеода, ол дейтін өшіп қалған видео енді вообще жоқ енді. Ол ютубқа салынбайды вообще. Так, короче, енді мына жерде бүйтіп өйстіп, өйстіп, өйстіп қазып кете береміз. Айтпақшы, достар, не қай жерде кездеседі незерит дейтін, уже қандай блокта, нешінші блокта кездесетінін білмеймін, достар, енді. Өзінің кездесетін блогы бар, мен дейтін қазір 100-ші блоктамын, достар. Ол төмен қарай кездесетін сияқты, төмен қарай іздей берсем. Өйстіп төмен қарай қаза беретін болсам, достар, сол кезде ғана табатын шығармын дейтін незеритті. Өйстіп төмен қарай шамалы қазайын, достар, мен дейтін өйстіп. Так, өйстіп қаздым енді, достар, маған дейтін осылай осылай қазып кете беру керек. Менде бір жақсы алмазный кирка бар, осы алмазный киркамен дейтін сындырып кете аламын. Яғни ойбай, ой, жоқ, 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 достар. Ай, лава. Ой, ё-моё, достар, күйіп жатырмын мен дейтін. Ай, блин. Жат, бір жақсы, достар, мен дейтін блок қойып үлгеріп қалдым. Өлген жоқпын, жақсы болды, достар, енді өлген жоқпын, блок қойып үлгеріп қалдым. Фу, достар, әйтеуір аман қалдым. Ё-моё, өліп қаламын деп шошып кетіп едім осы лавадан. Так, құтылып кеттім, достар, лавадан. Так, хоп, всё, енді маған дейтін әрі қарай шығу керек. Так, әрі қарай шығу керек маған дейтін. Так, осы порталдардан, достар, егер осы аттан ештеңе таппайтын болсам, онда видеоны аяқтай берейін, достар. Онда ештеңе таппасам, егер осы бөлімде хотя бы бірдеңе табу керек еді, бірақ золотой самородоктар таптым, золотой кварцтар таптым. Так, оның бәрін өзім таптым. Ойбай, мынау лавада да өртенбейді екен. Так, всё, өлді. Так, так, так. Ах, ай, блин, лаваға күйіп кеттім. Лаваны байқамай қалдым, достар, ё-моё. Тамақ жеп алу керек маған. Так, ах, ай, блин, достар, хпым кетіп кетті. О, мынандайлар жинай салу керек. Бұлар да керек болады енді. Бірақ ондай қатты керек емес бұлар, достар. Мен жай әншейін қазып кетіп жатырмын, сындырып кетіп жатырмын бұларды. Так, ой, мыналарда бір мынандайларда бір, достар, осылардың үстінен бүйтіп отырып жүру керек, әйтпесе тұрып жүретін болсам хпым кетіп қалады. Так, 8 минут болыпты үйде түсіріп жатқаныма. Так, так, так. Жоғары қарай қалай шықсам болады? Так. Мыналарды сындыру керек. Бұлардың сындыратын болсам, ар жағында не бар екен өзі? Так, бұлардың ар жағында бірдеңе бар сияқты. Ештеңе жоқ па әлде? Ештеңе жоқ сияқты, что-то, достар, мына қараңыздар. Так, ештеңе жоқ екен, достар, бұның ар жағында. Так, бірдеңе тауып жатсам, мен видеоны жалғастырамын. Достар, мен онда осымен видеомды аяқтаймын. Егер видео ұнаған болса, лайктарыңызды басып, каналға тіркеліңіздер. Достар, мен дейтін портал аттан келдім. Уже, достар, дым тапқан жоқпын, қараңыздар, достар. Тек осындай камень нижнего мирдан басқа ештеңе, осындай қызыл түсті блоктардан басқа ештеңе тапқан жоқпын, достар. Тек осындай золотой самородок таптым және, достар, осындай кварцты ғана таптым, достар. Және бір ғана незерит, достар. Достар, онда мен осымен видеомды аяқтаймын. Бүгінгі бөлімде мен дейтін порталға барып келдім. Енді, достар, енді мен келесі бөлімде не істейтінімді білмеймін. Так, достар, мына терезенің ар жағында портал аттағы бір моб кіріп кетіпті, аны көріп тұрсам, достар, үйінің артында жүр. Қазір мен соны өлтіріп тастаймын, қазір, достар, осы видео аяқтаған соң. Онда, достар, мен осымен видеомды аяқтаймын. Бүгінгі видео өте аз және қысқа болған деп ойлаймын. Бірақ, достар, мен дейтін незерит табатын шығармын деп бүкіл жер, короче, достар, мен дейтін порталдың ішін дейтін қазып, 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 қазып дым тапқан жоқпын, короче. Онда, достар, мен видео аяқталды. Сіздермен болған Еркош KZ. Келесі кездескенше сау болыңыздар.